Ассаламу алейкум, азиз телетамашагойлар, қадырлы көрсетуіміздің ықылас пенділері. Сәрсенбінің сәтті күні сіз әзизлер менен дидар несіп көрісіп тұрғанымыздан жүде қуаныштымыз. Ассаламу алейкум, қадырдаулар. Атқан таң қайырлы болсын. Ықылас пенділерімізге таң сәлемін жолап, жүрек төріміздегі ең жақсы тілектерімізді білдіреміз. Басланған бүгінгі күніңіз қуанышлы хабарларға толы болсын дейміз. Һәм шайырдың мына төртліклері менен көрсетуімізді баслап алмақшымыз. Қалбың тасып, тіле таңғы, тілекті. Татлы тұрмыс үшін түрің білекті, таң хауасын жұтсын. Сазла жүректі, таңларға тәжімет, әзіз адамзат. Таңларда хмет бар, таңларда сыр бар, жанға зауық берер ләхи нұр бар. Таң менен басланар ең жақсы жырлар. Таңларға тәжімет, әзіз адамзат. Әлбетте, әзіздер, қандай жақсы ерте таңнан төртліклер менен қосық қатарларымен бастасаң, инсанға өзгеше бір зауық бағышлайды. Һәм гүлшехраның өзі де сондай төртліклермен бастаған жүде жақсы көреді. Ақиқатында да. Міне, жақсы кейпиятпенен біз көрсетуімізді бастаймыз. Міне, Рустем, білесіз, халқымыз әзелден көркем өнерді жан тәніменен сүйеді. Әсіресе қарақалпақ халқының милли қосықлары атқарылып, намалары жаңлағанда оннан рухи ләззет алмайтұғын адамның өзі болмаса керек. Әсіресе, халқымыздың аламойнақ дутарында жаңлаған хауаз инсанды еріксіз толқынландырады. Әлбетте, дұрыс айтасыз, келешек әулетті милли саз-аспаптарымызға үйрету, көркем өнер де айрықша орнына ие болған саздарымыз бенен мақтаныш етіп, халықаралық таңдауларға қатынасу ымканиятлары бүгінгіде үлкен жоғары ымканиятлар берілмекте. Һәм бұл бағдарда даярланған сюжетіміз бар, біргелікте тамаша етеміз, әзіздер. Хүрлімандай хауазы бар жағымы, қызлары бар сабырлы һәм ақыллы. Сазлар әлемі һәр қашан инсан кеулінің нәзік тәріплерін толғандырып, жүреклерді тербендіретіғын ұлы күш құдіретке ие. Солықтан дутар сазлары менен қобыз намаларын естігенімізде олардан рухи күш аламыз. Себебі сазлар сиқыры жан дүниямызға кіріп барып, оны өзгеше бір түске бөлейді. Елімізде милли мирасларымыздың бірі бақсышылық өнеріне қызығатұғын жасларымыз көпшілікті құрайды. Олардың бірі пайтақтымыздағы опера һәм бақсышылық көркем өнеріне қанегелестірілген мектеп-интернатының 10-ші класс оқушысы Динара Қыдырбаева әйне бақсышылық өнері арқалы жақсы жетіскерліктерге ерісіп кеатырған оқушылардың бірі саналады. Ал бұл жерде оқығалы бері жетіскерліктерім жүре көп болды. Көпеген ұстазларымның білімдерімді алдым. Ұстазларымның мінеті жүде үлкен. Мен кеше жақында Ташкент қаласында болып өткен халықаралық таңдауда сыйлы бірінші орынды алуға мәстар болдым. Һәм Қазақстан Республикасына таңдауда Хұнғожа қарақалпақ милли сазын шертіп шықтым. Сазын Тәңірберген мәмесірмен біргелікте бардым. Таңдауда әртүрлі мемлекеттерде келген жас талант иелерін көрдім. Олардың әрқайсы әртүрлі, мысалы, милли дутар, дәп, қобыз, кірже, әртүрлі аспапларды шертті. Һәм бұл жерде олардың көбеген талантларын көрдім. Мен сіздерге Ташкент қаласында таңдауда атқарылған сазымды шертіп беремін. Хұнғожа сазы.
басқа да сиперде, дәсілма қарадайлы, ханде тағы басқа қаралпақ мүлі сазларын осы аламоняқ тұтарында шертемен. Аламоняқ тұтарыма қызығушылым үйде шаңырағымда атанамдан басланған. Ең дәсіпкі ұстазым менің Азада Қарлыбаева болған, бұл жерге тапсырмастан бұрын соған шәкіртлікке түскенмен. Кейін ала осы оқу орнына кіргенімнен соң Таңыр бергенімен мәстер мұғалімге шәкіртлік болып түскенмен. Саз бине сәубетті ялған демеңдер, адам ата біният болғанды барды. Хақиқатында да біздің халқымыз саз бине сәубеткер жаны құмар болып келген. Сахра бүлбілері деп аталуында да үлкен мәні бар. Бақсыларымыз қолларына аламойнақ дутарды алып, нама шертіп, ата-бабаларымыздан бізге шекем жетіп келген мүлі мирасларымызды дүния сахналарына алып шықпақта. Әлбетте бұнда жетіскерліклердің артында ұстазлардың минеттері өз алдына болады. Жақында ғана болып өткен Бозатау фестивалында бақшылық жөнелісі бойынша оқушымыз Аяпова Умида сайлы бірінші орынды алуға ерісті. Бұндан басқа да вокал жөнелісі бойынша Таганов Сәйітбек оқушымыз сайлы бірінші орын алуға ерісті. Бұның хаммесі бұл жерде ұстазларының үлкен минеті деп ойлайман. Бұндан басқа да осы жыл февраль айында Қырғызстан мемлекетінде болып өткен жарыста мектебіміздің талантлы оқушылары өздерінің жөнелістері бойынша қатынасып, жоғары орындарды һәм гран-прилерді алуға ерісті. Музыка тасфері көрік таңлауы болып өтті. Бұндан мектебіміздің атынан 20-ға жақын оқушы қатынасып, әрбір оқушы жоғары орындарды алуға ерісті. Бұның ішінде менің өзімнің оқушым Қыдырбаева Динара сыйлы бірінші орынды алуға ерісті. Әрбір таңлауға барғанда жоғары орындарды алуы, жақсы нәтижелер көрсетуі әрбір ұстазды қуанышқа бөлейді. Мүлі саз атқарушылығында көп халқымызға белгілі намалар бар болып есепланады. Мүлі халық намалары, құрамалы намалар, яғни қарадәлі, мың түмен, күн қожа, дәс нама, нама басы, сайра дутар, сол сияқлы намалар үстінде ісіліп келмектеміз. Оқушылардан бірінші нәубетте дутарға болған үлкен қызығушылық, һәм сабыр талап етіледі. Себебі әр бір наманы үйренгенімізде оны үйрене сала дәрі шертіп, ябірде таңлауларға қатынасып кете алмаймыз. Ол намалардың үстінде айлап, әттегі жылап ісілеп баруымыз керек. Көркем өнер инсанды гүзалдыққа жетелеп, жан дүниямызды безейтұғын сиқырлы сезімдерменен тұтасады. Солықтан көркем өнерге, әсіресе музыкаға жақын адам мұдама жақсылыққа ұмтылады. Қарақалпақ халқының мүлі көркем өнері рауажланып атырған бір пайтта үлкен сахналарда жас атқарушылардың шеберлігі көрген көзді қуандырады. Халқымыз тарихынан, ата-бабаларымыз жасап өткен дәуірлерден сөз етуші халық қосықлары, яғни дастан һәм толғауларды ядлап, оларды мүлі сәз аспапларда шынына жеткеріп атқарып кетірген жаслар көпшілікті қайыл қалдырады. Сол қатарда жас бақсы Динара Қыдырбаеваға алдағы таңлауда әумет яр болуын тілеп қаламыз. Міне, әзіздері тамаша көйлер көрсетуіміз дауым етеді. Бізді енді ғана шаңырақ ағзалары менен дастырхан атырафында жиналып тамаша етіп отырған барша класпенттерімізге ассалому алейкум дейміз. Әзіздер, ассалому алейкум. Қарақалпақстан көрсетуін турдан тур эфирде тамаша етіп отырсыз. Бүгін болса 18 сентябрь, хаптенің болса сәрсенбі күні. Міне, біз жақсы тілектерменен көрсетуімізді жалғастырамыз. Міне, білесіз, спорт пенен тұрақлы шұғылдану бұл инсанның денсаулығына ұнамды тәсір етеді. Сондықтан да біз спорт пенен шұғылдануды барқолла үгіт-насихаттаудан жалықпаймыз. Енді бүгін біз ақыл гимнастикасы саналған шахмат хақында сөз етпекшіміз. Бүгінгі күнде республикамызда шахматты рауажландыруға айрықша ітібар берілмекте. Әлбетте, шахмат ойыны 7 жастан 70 жасқа шекемгі хәуескерлер ойыны. Бұл бағдарда Қарақалпақстан республикалық басқышылар болып өтіп отырды. Осы бағдарда таярланған сюжетімізді біргелікте тамаша етеміз әзіздер. Махамат. Әрбір спорт біздің саламатлығымыз һәм ақыл-ой рауажануымызға сезілерлі дәрежеде тәсір көрсете алады. Өздеріңіз аңлағаныңыздай, шахмат спорты дүние танылған спорттың түрі.
Жас таңламайтын бұл тараудың хәуескерлерінде баршылық. Республикамыз бойлап өткеріліп отырған жарыстың дәстүрлі райондық басқышы өткерілді. Онда жеңімпаз болғандар республикалық басқышқа жетіп келді. Айнап шахматты жақсы ойнайды, ұстазлық етеді. Сол қатары перзентлерінің де келешегіне үлкен бұрылыс жасағандығын мақтанышпенен келтіреді. Мен шахматты Незатқа ұқсатамын. Шахмат бұл өмірдегі ақ-қара күрестерден ибарат деп есептеймін. Бұл шахматта ұтылысқа ерскен уақытында ешқандай тәсілім болмастан дауам ете беру керек. Яғни өмір дауам етеді. Шахматтан осындай жығылыстан, һәм де шығып білгеннен кейін қайта тұрып білу керек. Мен өзім шахматты ақыл гимнастикасы деп есептеймін. Мәселен, балаларымызға тас көтеру, тас көтерсек қолларымызға мускулдарды шығарады. Қанша көп жүгірсек, аяқларымызға мускулдар шығарады. Шахматпен балаларымызды қанша көп шұғылдандырсақ, бұл перзентлеріміздің адамдардың миының көплеу, пікірлеуі, есте сақлау қабілеті, яғни мидың раважлануына, көплеу раважлануына мүмкіндік береді. Мысал ретінде өмір тәжірибемде ұшыраттым. Қызым шахмат ойнады. Шахмат ойнағанда оқуына жүде көп пайдасы істейді. Мектепте алтын медальға бітірді қызым. Жоғары оқу орындарына кірді қызларым. Осы шахматты ойнағанының арқасынан қалеген кітапты оқи берсін балалар, соны дәру есеп қалады. Мәселен, мысал ретінде 7 ай ғана шұғыланып, айлық 7 алуға мессер болды қызым 11-ші класында. Оқуынан тысқары шахматпен шұғыланады. Бұл мәселен, қалеген кітап соларды ятлап қалады, есте тұрады. Мен мыңнан мың разыман осы балаларыма шахмат үйреткеніме. Қазір өзім 23 жыл басқа тарауда істегенмен, шахматқа міне кіріп келгеніме 2 жылдан астам болып отыр. Балаларға Тақата спорт мектебінде шахмат спорт түрінен тренировка істейміз. Бір оқушымыз міне биыл Өзбекстан Республикасы көлемінде талабалар лигасы болды. Сол жарыста бір оқушымыз 3-ші орын алды Өзбекстан көлемінде. Және бір қуанарлы жері, және бір жарыс өткелді жақында Наманганда Өзбекстан чемпионатында, онда бір оқушымыз Өзбекстан Республикасының 2-ші орынға алуға мессер болды. Жақында міне бір ай дауамында 4 жастағы, 5 жастағы Ерназар, Мақсет деген кішкене балапалларымыз келді. Осы балапалларымыз қайран қаларлық жері бір ай ішінде үйренді шахмат ойнап. Енді қазір ол балаларға қазіргі заман ұсынында қам телефондан шұғыланады үйіне барғанда, оған қызығып әжесі де, міне пенсионер әжесі де шахмат ойнап үйренді әжесі де. Ақылығын алып келеді, ақылығына біздер үйретіп отқан дауамында әжесі қызығып шахмат ойнауды үйренді. Енді әжесім енді жас үлкендердің арасында жарыс болса, әжесі де ақылыққан арқасында міне жарысқа қатынасады енді Құдай қаласа. Бұл шахмат спорт түрін мен жүте жақсы көремін. Хамте хамме балаларыңызды, қызларыңызды шахмат ойнауға шақырып қаламын. Шахмат тасларын арнаулы орынға көшіріп, оған қонаға кіріскенлігіне 15 жыл болған тренер Махымды көпшілік таниды. Оның бүгінге шекем қаншама шәкірттілері жетілісіп шығып, ұстаз минетін ақылап келмекте. Өзінің бұл тарауда минет етіп атырғалығынан жүрегіне мақтаныш түйетіген Махым кәсіпті дұрыс таңдағандығынан шексіз мінеттар. Міне қарайсызлық жылларында жасларға жүдайым көп үмкәнетлер жаратылмақты. Шахмат спорт түрімен 15 жылдан бері шұғыланамын. 3 мәрте Өзбекстан чемпионы, 2 мәрте Азия чемпионы қолға кірттім. Хәм осы нәтижелерім артынан жоғары оқу орынды грант декарында оқуға кірдім. Бұл спорт менің өміріме соншалық қуанышлы нәтижелерді алып келді. Бұл спорт түрі жас таңламайды. Хам, мен 4 жылдан бері шәкіртлер тәйірлеп отырман. Қарақалпақстанда шахматқа қызығатын жастар жүдайым көп. Хам, мақтанышпен айта аламын, Қарақалпақстан жастары шахматтан жоғары нәтижелерге ерісе алады. Бұның үшін имканият хам шарайтларымыз жүдайым көп. Мысал қылып айтатын болсам, өткен жылы, яғни 2023 жылы декабрь айында 4 оқушымыз Дубай қаласында болып өткен Азия чемпионатында қатынасып, жақсы нәтижелерге ерісіп келді. Осы жылы Астана қаласында болып өткен Азия чемпионатында Қарақалпақстаннан 3 шахматшы, күшті шахматшы қатынасты, һәм 2-ші орынды күміс медальді қолға кіртті.
Біз жастардың бос уақытына мазмұнлы өткеруде, һәм жастарды ел көруде, дүния бойынша жоғары орындарды иелеуде өз үлесімізді қосып атқанымыздың жүдайым қуаншылымыз. Һәм әлбетте ата-аналарға мәслихат берген болар едім. Балаларыңыз шартлы түрде шахмат пен шұғылануының себебі шахмат логикалық пікірлеу, еслеп қалу қабілеттерін рұважландырады. Президентіміздің 2019 жыл, 2021 жыл қабыл етілген шахматты және де рұважландыру қарарына мұафық. Хәр бір балар бақшасында, мектептерде шахмат төгіректер болу керек. Жоғары оқу орынларында шахмат төгіректер болу керек деп белгіленген. Бұндан тысқары Өзбекстанда алдын тек бір халықаралық жарыс бар еді. Қазір жылына 5-6 халықаралық жарыслар болып өтеді. Бұл Өзбекстанда гроссмейстер, мастерлар көбеюіне жәрдем береді. Жарыс шумағында жеңімпазларға жүргізушілер тарапынан қымбат бағалы сауалар һәм құрмет шаралары тапсырылды. Ғарисіздігіміздің 33 жылдығы байрамы қарсаңында өткеріліп отырған жарыстың республикалық басқышы жеңімпазларына Дубай ашық турниріне жолдама беріледі. Сондай мүмкіндіктерге ерісу үшін әлбетте ең күшті шахмат ұстасы болу талап етіледі. Жас үлкен нұранилеріміз барқұлла үйіміздің төрінің көркі, олардың басып өткен жолы, хамнеки перзентлерінің жетіскерліклері олар тілекші, да? Әрбір перзентінің жетіскерліклеріне тілекші. Хам олардың басып өткен жолылары біз перзентлер үшін, жастар үшін өрнек. Хақиқатында да біз жас үлкенлерден кеңес сұраймыз, олар біздердің кеңес көйіміз, әмде ұзақты көзлеп іс тұтуды үйренеміз. Міне, минеті менен бақыт тапқан, сабыры менен өмір жолында көпшілік көплеген қиыншылықларды женіп, құрметлі нұрани ана дәрежесіне еріскен апам саққында пайтақтымыздағы Наурыз мәкәм пұқаралар жиыны аймағынан сюжет дайырланған біргелікте тамаша етеміз. Мархамат әзіздер. Инсан үшін берілген өмір мисле сынақлар майданына мегзейді. Тұрмыстың ойлы бәлент жоллары сабырыңды сынап, қиыншылықлары менен жүзлестіреді, күресіп жасауға күш үнәм етеді. Әне сол үшін да адам баласы жазмышына жазылған тағдырын жақсылықлар менен безеп жасауға, келешек ұрпақлары үшін мүнәсіп әулет болуға ұмтылады. Біз митіндей шыдамы, ақыл парасаты менен арқа сүйер кеңес көйімізге айланған нұранилеріміз хақында сюжетлер даярлап, олардың бай өмірлік тәжірибесін ібрат етіп көрсетуге әрекет етіп жатырмыз. Бір әсірге шамалас дәуір, басып өтілген машақатлы асырымлар, жүректі сызлататын тағдырдың қысуметі, тіс жарып айтылмаған кеуіл налышлары, 11 перзентті тік аяққа тұрғызып, оқыту, камалға келтіріп, халық қатарына қосу. Қанчелі ауыр болмасын, нәзік желкесіне тұрмыс жүгін артып, ана деген ұлы атқа лайық бола алған инсан Жұмабике апа Реймова. Тикарғы шығысы қараөзекті болған ақ жаулықлы анамыз 90 жасты қарсылап, бүгін перзентлері ақлық шаулық һәм қулықларының қуанышларына бөленіп отыр. Біз өрсі кеңейіп, үлгілі шаңарақлар қатарынан орын алған қожалықтың жақты шырағы болып отырған анамыз бенен сәубетлесіп, оның кеуіл сөзлеріне құлақ түрдік. Мен әзір 90 жасымын. 90 жаста болған менен балаларым, қызларым, ұл қызлы ақылықларым бәрін, өзім бәрін оқыттым, бәрінің қызықларын көрдім. Кеулің жақсы болса, бала шаған аман болса, ақылық шоғылқыларың аман болса, тұрмысың жақсы болса, барлығың өмір сүре бересің. Менің өмірлік жолдасым Орасхан Қалымбетов. Газеттің еркін Қарақалпақстан деген газетінде редактор болып істеді. Ол 76 жылы қайтыс болып қалды. Сол уақытта балаларым жас еді. Бәрін оқуға кіргіздім бәрін. Үлкен жұмыста істеп жатыр, спортшымен болып жатыр. Мұғалім болып жатыр, бәрі аты шығып жатыр. Соны айтқан сайын мәс боламын мен. Соған қарап адам жасайды. Соның арқасына міне осы жасқа келдім міне. Балаларым бәрі ақылық, шаулықларым бәрі бар.
сулугуман бар, ден саулугум жаксы, солардын аркасы. Республикамызга белгилүү инсан, азыркы Эркин Карагалпакстан газетасынын редактору Оразхан Калимбетов менен 20 жылдан артык турмусу давамында 11 перзентти дүйнөгө келтирип, энди алардын рахатына бөлөнөмүн деген уакытта бул шаңаракка мүсүйбө туудурады. Ана ушун өмүрлүк жолдосунун беймезгил дүйнөдөн өтүүү ауыр соккы болады. Кабыргасы кайсып турса да, жаутаңласкан кара көздөрдүн келечеги үчүн каддин түк тутууга карар эткен ана адал минети менен кожалыгын тербетеди. Сауда сатык ислери менен шугулланып, идралды перзентти сүйүнчү болуп, кол канатына айланады. Мине өмүрдүн агымы менен бүгүн сол перзентлери кал кожалыгынын түрлү тарауларында жемисле минет этип, бири окутуучу, бири шпакер жана бири спорт устасы сыпатында эл калктын алгысына бөленип турмыз кеширип атыр. Анамызга мың тажим етемиз, Бипатманын урпагы деп тарип беремиз дейди перзентлери биз менен болгон сөбетинде. Анамыз мен акемиз мине сонжо мине өмүр баланы тарбиялады. Со анамыз мине акемиз өлгөндөн кийин мине эң үлкөн баласымын го. Көп кыйынчылыктарды көрдү. Мисалы үчүн мына балдарды со мына үлкөйтүп тарбиялап дегенин өзүм үлкөн машакат го. Со бакылар биздер менен 20 жаштамыз. Армияда болдук, армиядан келип со кыйынчылыктарды көрдүк. Кичкентай барлык майда жүйдө балдар го. Соны сырттан окудум мен өзүм Сырайдын техникумда күндүз жумуш деп соларды аякка тургузууга энди баары не кылуу керек го, тарбиялоо керек го балдарды, анамдын касында бирге жүрүп солардын айтуу ер жеткенче жумуш иледик, окууну бүтүрүп анамыз менен бирге со балдарды хаммасын касында жүрдүм го ер жеткенче. Со жай салдык балдарга, хаммасын башка чыгардык, анам касында жүрдүм хаммасын бирликте экөөбүз. Сол үлкөйтүп кызларды турмушка берди, балдарды үйлөндүрдүк. Менен мине 70 жашка чамаласып турупмун. Мине маслахатым жаштарга да айтатыным, мине ушундай бир каһарман анадай болуп балдарды ушундай даражага келип тарбияласа азыркы жаштарым ушундай балдардын мине кызыгын көрөт, жемисин көрөт, ушундай бир даражага жетсе дейбиз. Менин анам канатлыгыга кактырмай, тумсуклукка шоктурмай мени шпакер даражасына жеткирди. Мен анамдан миннетдарман, кенже кызыман. Анамдан көп затлар үйрөндүм. Анамдын сондай шыдамдуулугу бизлерди турмушка даярлап, сабырлы болууга, калкка кызмет көрсөтүүгө олардын миннетдарчылыгын алууга сондай жардам көрсөттү. Анамдын кызмети күчлүү. Акем 6 жашымда акем кайтыш болду. Бирок акенин мехринен анам берди биздерге. Мен анамдын шеберлигине таң каламын. Кичкентай бала кезимде бизлерге со 30-40 шөрөк жаватын эди күнүгө. Мындан жаватын эди. Ана калбы мисли дарья кыбы. Мехир мухаббатынан күч алып, жаксы пазилетлеринен ыбрат алган перзентлеринин ар бири бүгүнкү күнү үлкен шаңарактын ээлери. 6 ул, 5 кыздын шаңарак тиклеп, татуу кожалык болуунда кайын энемдин салмактуу орну бар. Өзүм бул шаңаракка келин болуп түшкөнүмдө ак менен караны онча айыра алмайтугун жаз кыз эдим. Маган туура жол көрсөтүп, турмуш хакындагы пикирлеримди калплештирген, өрүзгөчүлүк жумуштарын меңгерүүгө жардамлашкан. Ушундай бактылуу күндөргө жетелеген жолбашым айне менин кайненем болады деди келини толкунланып. Энем менен биздер кыз багымдан баштап иштедим да. Мен сол уақытларда жаңа 19-ға шығып кеткен уақытларым еді. Сөйтіп үлкен баласына тұрмысқа шықтым. Бірге бір тарауда істедік, сауда тарауында істедік та біздер. Мен түскен жылынан 2 жыл бұрын мен атам қайтыс болған, енем бар еді. Енем сол майда балалар менен қалғанда, сөйтіп мен соларға енемнің алдына түсіп келін болып, қызметін істеп білмеген жерлерімді анам орнында анамдай болып үйретті маған енем. Қазіргі уақытта хәмме балалар аяққа тұрып, балалардың жақсы болғанлығы себебі, қызларының жақсы болғанлығы себебі осы халларға кеп отырыпты да. Бұл біздерге анамыстай болып үкіт насиятларын береді. 6 келінбіз біздер, 5 қыз, 11 баланы тәрбиялады. Хәммесі университет бітірген балаларының барлығы да. 38-дей бар.
ақылығын, шаулығының өз елудей бар, қуылығының өз төртеу. Жасыл көні бар үйдің періштесі болады деген рас екенді? Мен со шаңыраққа келін болып түскеніме 20 жылдан асты. Мен со енемнің арқасында көплеген затларды үйрендім, көрпеше тігуді үйрендім, нан жауды қамыр илеп соны үйрендім, сабырлықты үйрендім. Менің күйім осы шаңырақта 11-ші перзент, елімізге белгілі спортшы. Бұның бәрі енеміздің арқасында. Себебі енем уақытында жақсы тәрбие берген. Ауыл аймақта да осы құрметі жоғары, көшедегі адамдардан бәрі сыйлайды, құрмет етеді. Жақсы адам екенін біледі бәрі. Қолы ашық, мейірімді. Шаңырақтың татулығын сақтауда біздерге һәмеше үйретіп келді. Енеміз алдымызда аман болсын. Бұдан да ұзақ жасасын. Негізінде жасы үлкенлердің ібратлы өмір жолы перзентлерінің де тұрмысын жақты шырақларменен безей тұғын нұрға мегзес. Жәмет пенен бірге болың. Еліміздің гүлеп рауажлану үшін минет сілеуден тоқтаман. Себебі сізлер оның бір бөлегісіз деп насиат еткен анамыз өз парзын орылап, перзентлерінің табысларынан зауқыланып жасамақта. Демек, тұрмыстан түйгенлерінен жұмақ шығарып, бізді жаратушылыққа жігерлендірген нұранилер һәмеше қалғымыздың ардағында болып, хақиқи сүйеншімізге айлануы сөзсіз. Құрметлі телетамаша көйлер, сіз күткен Гауһар сөзлер рубрикасына да нәубет жетіп келді. Себебі бұл рубрика, міне қарақалпақ тілінде бар болған сол сөзлерді сол сізлерге таныстырады. Бұл өз нәубетінде әр біріміздің сөзлік қорымызды байтуға, әмде дұрыс сөйлеу көнілікпелерін пайда етуге жәрдем етеді деген үміттеміз. Гүлшоқырам, мен ойлаймын, Гауһар сөзі рубрикасының ықыласпентлері әлі қашан қалем қағаздарын қолына алып, қашан рубрикаға уақыт жетеді деп күтіп отқан болса керек. Мархамат, біргелікті тамаша етеміз әзілер. Сәтен, азада киінген, қайқы, пардозланған. Анау мәтен, өзі сұлу сәтен. Әмет Шамратов. Сәтір, қосық қатары, жазу қатары. Деген екі сәтір қосығыңыз бар. Бұл ғазелді әмме бақсылар айтар. Ибраим Юсупов. Сәугілі, сүйген, ашық болған, жақсы көрген, ұнатқан. Біз жігіттің сәрдары, бол сен сәугілі ярым. Бозатаудың ділбары, сендей көз зал көрмедім. Ибраим Юсупов. Сәудік, сүйікілі, жақсы көретұғын, сүйген. Бақ ішінде қызыл гүлдей доланып, саллана-саллана келгіл сәудігім. Әжінияз Қосыбай ұлы. Құрметлі телетамаша көрермендер, көрсетуімізге мұрат етілген мейманларымызды студиямызға жетіп келді. Оларды сізлерге таныстырамыз. Демек, әзіздер, Қарақалпақстан Республикасы Су қожалығы министрлігі Су ресурслары бөлім басшылығы Руслан Айтжанов бүгін студиямызда мейманда. Қарақалпақ су таминаты акционерлік жәмиеті директоры орынбасары Жамаладдин Сагаткалиев та бүгін студиямызда мейманда. Демек, мейманларымызға қош келіпсіз дейміз. Студиямызда сіздерді көріп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Ассаламу алейкум. Қош келдіңіз. Міне, ерте таңнан кеуіл кейпиятларымыз қалай? Халқымыз менен, міне, біздер менен сөйлесуге таярсыз ба? Кеуіл кепиятлар жақсы ма? Демек басылайымыз. Не бүгінгі күнде сол фермер қожалықларына, әмде басқа да ауыл қожалық өнімлерін жетістірушілерге су жеткеріп беру, қалай жолға қойылған, тарауда қандай жаңалықлар бар, соңғы жаңалықлар? Мархамат. Әулем бар, ассаламу алейкум. Біздер Қарақалпақстан Республикамыздың тек арғы су дерегі Амудария дариясы есапланады. Амудария дариясынан қоңсы Түркменстан, Тәжікстан республикалары, Хорезм, Науаи,
Валиятлармен біргелікті пайдаланып келеміз. Бұлар бізерге Амудария дариясынан магистрал каналлар әмде насослар жәрдемінде районларға жеткіз беріледі. Хам районда өздеріміздің район бөлімлер, районлық су жеткеріп беру бөлімлері бар. Олар тарапынан шартнама тикарында шартнама түзіліп, фермер қожалықлар, хам басқа да ауыл қожалық өнімлерін жетістірушілерге су мұқтарлары жеткізіп беріледі. Өздерінің фермер қожалықлары хам басқа да судан пайдаланушыларға талап номатикарында су жеткізіп беріледі. Президентіміздің 2024 жыл 5-ші сал қарары қабыл етілді. Жаңалықларымыздан бірі бұнда суды басқаруды төменгі буында су ресурсларын басқару бойынша қарар қабыл етілді. Онда судың бір куб су үшін 100 сом мұқтарында су салығы есаплау белгілеп қойылды. Бұл бойынша бұндан тысқары 2025 жылдан бастап осы су салығынан егер де су өлшеу үскінелерін орнатқан хамде су тежеуіш технологияларды қолдаған фермер қожалықтарына осы су налогынан 50%-ке шекем кемітірілген коэффициенттерде төлеу белгілеп қойылды. Бұндан тысқары фермер қожалықтарға жаратылған мүмкіниеттердің тағы бірі 320 салы қарар болып есепланады. Бұнда пақта хамғалли жетістіруші фермер қожалықтар тарапынан суғару мақсат үшін насослар жәрдемінде пайдаланады. Насослар үшін электр энергиясының 50%-ке шекем қаплап беру белгілеп берілген. Соларды айтып өтсек болады. Су орнында және бір сұрау келіп болады да, мысалы, жабсалмалардағы неше куб метр су бар? Бұларды өлшеу аспаптары. Біз жиі-жиі көріп қаламыз, үлкен метрге ұсаған таяқшаларымен өлшеп жүреді да. Оның өзінің бір оқыған өзінің нелері бар шығар бөлімдері, қанекелері. Ама біздерде әрбір райолық бөлімімізде, әрбір министрліктің өзінде бұл бойынша су өлшеуші гидрометр деген лауазымыз жолға қойылған. Олар әр 10 күннен каналлардағы, керек болса дариядағы су мұқтарларын өлшеп, тиісілі тәртіпте су балансын істеп шығады. Кереклі мұқтарда районларға жеткізіп беру үшін есап санақ біздерге толық жолға қойылған. Енді сол районда, мәселен, белгіленген диханшылық ету орындары, мәселен, 100 гектар болса, жапсалмада бүгінгі күнде келіп тұрған судан сол гидромет өлшеу үскінелеріменен анықлай алса керек, е, алдын ала. Сол су жетер ме, мұқтары жетпей ме, мәселен, алдын ала. Тура айтып отырсыз, бізде бұл жерде канал жапсалмаларымызға нәубет, мысалы, келген су мұқтарлары бірінші нәубетте қанша су келуі прогноз қылынады, прогнозлар істеп шығылады. Ол қайсы каналға береміз, кезеклестіріп беру, қайсы канал неше куб су, мысалы, каналдардың ақырында жайласқан фермер қожалықтарға жетіп бара ма, сол нәубет тикарында жеткізіп беріледі. Енді сөйбетімізді жамаладинмен дауам еттірсек, республикамызда халқымызды таза ішімілік сумен тәмірлеу қай дәрежеде жұмыстар алып бармақта бұл? Бүгінгі күнде Қарал Пақстан Республикасының халқының ішім сумен тәмірлеген дәрежесі 72.4% құрайды. Бұл тәмірлену дәрежесін еліде асыру, еліде көбейту мақсатында үкіметіміз тарапынан бірқанша ұнамды жұмыстар әмелге асырмақта. Атап өтетін болсақ, биылғы жылдың өзінде мемлекет бюджет қаражаттары есебінен жәме жобалар бағасы 225 миллиард сом болған 360 километрден астам ішілім су тармақтары тартылу жұмыстары әмелге асырмақта. Сонымен бірге бұл жобалар шеңберінде жәме 32 су иншаатын құру һәм реконструкциялау жұмыстары әмелге асырмақта. Сондай ақ қосымша айтып өтетін болсақ, шет ел һәм халықаралық жобалар тикарында бүгінгі күнде Азия Рауаждандыру банкі кредит қаржылы есебінен кең көлемді жұмыстар әмелге асырылмақта. Жобалар бағасы 172 миллион ақш доллар. Жобалардың қуаттылығына келетін болсақ, 1300 километрден астам 6 районда су тармақтары тартылады. Бүгінгі күнде 4 районда құрылыс монтаж жұмыстары шет елі құрылысшы қарқынылар тарапынан тендер нәтижесінде жеңіп алынды, хамде орларда Амудария бөріне қаражек, хамде Нөксір районларда құрылыс жұмыстары басылып жіберілді. Сондай ақ осы жобалар шеңберінде Қарал Пақстан Республикасының тикарғы ішілік су дерегі болған түйемойын су тазалау ыншатын реконструкциялау жұмыстары әмелге асыру режелестірілген.
бүгүнкү күндө курулуш жумуштары жумакланып, пайдалануу тапшыруу алынды. Сонун менен бирге атап өтөтүн болсок, мамлекеттик бюджет каржылары эсебинен пайтактыбыз Нөөкүс каласында ири жобалардын бири, бул ягъни Нөөкүс суу тазалоо инчаатын реконструкция кылуу жумуштары амелге ашырылмакта. Бул жумуштардын жумактануу натыйжесинде пайтактыбыз Нөөкүс каласынын суу таминаты жакшылануу назарда тутулган. Энди сондай-ак мине суу жетип баруу кыйын болгон аймактар. Мине буларга суу жеткирип берүү жумуштары калай жолго коюлуп атыпты? Акыркында Карлыбастан республикасынын жайласуу рельефи, жайласуу орну шетке-шетке ауылдардын шашоо жайлашканын себебиле толук ар бир аймакка суу апарып барууда бир канча кыйынчылыктар жүзөгө келеди. Бүгүнкү күндө Карлыбастан республикасында шетке-шетке суу таминаты оор болгон аймактарды ичимдик суу менен таминлөө боюнча жамиятибизге карашлы жамы 143 дана жер асты сууну тушландырып берүүчү тушландыруу станциялары кызмат көрсөтпөктө. Сонун менен бирге Карлыбастан республикасы Жогорку Кеңеш башчылыгынын башчылыгында жамы суу таминаты оор болгон 76 махалледе суу таминатын жакшылоо боюнча тиешелүү мекеме министрликтерге бекитип берилди. Ам бул боюнча сол грант каржыларын утуп алуу, кабендерлик кылуу хамде жагындай кабендерликлерине катнашуу боюнча тапшырмалар берилди. Энди сорунду айтып өтүү орун эле, Гүлшакыр, албетте бүгүн халкаралык даражада суу мониторинг кылуу күнү деп белгиленген. Албетте бул да жүдө орун эле деп ойлойбуз. Бизде сууну үнөмдөө ар күнү үгүт насихатлап баруубуз керек албетте. Энди Жамалайдин жана бир суроо келип туулады. Бүгүнкү күндө таза ичимдик суу менен калкыбызды таминлөө деп. Энди балким ал бүгүн хамме жерде калаанын маселен калаанын ишин хамме жерде таминлеп таза үскүнөлөр менен таминленип болмаган болуу мүмкүн. Калктын тили менен айтканда эле азыр крандын өзүнөн таза суу жок бизде. Сал ылайынкырап агады деген сууларды эстейбиз. Бир жерлерге барсак жүдө жакшы сууларыбыз деп эстейт. Булардын неси эмне? Акыркында эми бүгүнкү күндө Карлыбастан республикасы бойлоп жамы калкты ичимдик суу менен таминлөөчү ичимдик суу тармактар узундугу 7600 километрден ашкан ичимдик суу тармактар бар. Энди бул 7600 километр ичимдик суу тармактарынын толук тазаланган, толук таза тармак деп айта албайбыз, себеби мунун 30%тен ашканы тозуу жеткен өз жумушун өтөп болгон ичимдик суу тармактары. Сондуктан сол тозуу жеткен ичимдик суу тармактарын дәстүр боюнча жылма-жыл баскыч тозуу жеткен даражасына карап алмаштырылып жаңыланып келмекте. Энди жана бир кызыктырган суроо, энди сол калкыбызды сол ичимдик суу менен таминлөөдө эмне суу саклагычтардын да тутатылган орну айрыкча. Энди суу саклагычтарда эмне жумуштар калай болуп атыпты? Эмне республикабызда бүгүнкү күндө канча суу саклагычтар бар? Эмне булар хакында да телетамашачылерге маалымат берип өтсөңүз. Бүгүнкү күндө Карлыбастан республикасы бойлоп жамы республиканын ичимдик суу дереги болгон ири-ири суу инчаатларынан Түйөмоюн, Такаташ хамде Нөөкүс суу тазалоо инчаатлары бар болуп, сонун менен бирге ондон башка калаа район аймактар урайларында жамы 308 суу инчаатларыбыз калкка таза суу, таза ичимдик суу жеткирип бермекте. Сол эле ири суу инчаатларында жогоруда айтып өттүм, Азияроорландыруу банки эсебинен Түйөмоюн суу тазалоо инчаатында курулуш жумуштары жумакланып алынды турду. Сонун бирге сол жоба тыйканда Такаташ суу тазалоо инчаатынын кубаттылыгын ашыруу боюнча жоба смета кожолтору иштеп чыгылды. Сол декабрь, январь айларында тендерге коюу режелештирилген. Сонун бирге мамлекеттик бюджет каржылары эсебинен Нөөкүс суу тазалоо инчаатында курулуш реконструкция жумуштары амелге ашырылып атыпты. Энди айне суулардын маселен тазалыгын улума тийиштүү тарап кызматкерлери менен биргеликте сол үйрөнүү жумуштары туракты алып барыла турган чыгар. Булар хакында да тамашачылерге маалымат берсеңиз. Акыркында бүгүнкү күндө жамиятибизде 16 кала һәм Нөөкүс каласы аймагында лаборатория кызматкерлери, лаборатория бөлүмдөрү жумуш алып барып атыпты. Бул лаборатория кызматкерлери өздөрүнүн режи графиктикарында ар күнлүк
her kırlık su inşaatlarında her saat sayın su analizden alıp durdu. Kelgen suyun miqdarı, kelgen suyun kuramı kanday da, halka çıkıp oturgan suyun, jetkep kelip oturgan suyun miqdarı kanday boldu degen her saat sayın analizi bar kolundu. Analiz boladı. Şimdi jukarıda aytıp ötüngüz, kala rayon tarmaklarda alaylı su dediniz. Bu alaylı su boyunca tozuğu jetken içim su tarmaklarının sol laboratuvar hizmetkerleri özlerinin arnaulu reje grafiki var. Reje grafikke sol kaysa uakta, kaysa aymakta, kaysa köşeni, yamasa kaysa auldun içim su tarmaklarının dezinfekte tazalaymış degen reje grafik var. Sol reje grafik tikarında su tarmakları tazalanıp тазалап келинеди. Энди сорунда жана бир суроо келип туулады, Руслан, сизге. Сууну өнөмлөп пайдаланууда каналдардын атрапына бетон капламалар жаткаруу, сол суунун жерге сиңип кетүүнүн алдын алуу багдарында кандай жумуштар алып барылып атыр бүгүнкү күндө? Жүдө оорулуу суроо болду. Биздер азыр вегетационный период дейбиз. Вегетационный период деген вегетационный дәвр деген эмес. Бул суугаруу дәври эсепланса, биздердин эң басылы вазифаларыбыздын бири вегетационный период жумагы менен суугаруу тармакларын тазалоо, бетонластыруу жумуштары эң басылы вазифаларыбыздын бири эсепленет. Мындан тышкары насосный станцияларыбызды ремонтлоо, каналдарды жапсалмаларыбызды казуу, тазалоо жумуштары эсепленет. Президентибиздин 2023 жыл 25 декабрдеги 404 саналы карар кабыл этилген болуп, мында Карал-Пакстан Республикасы боюнча 120 километрден аслам каналдар кожалыклар ара һәм магистраль каналларыбызды бетонластыруу реже кылып берилген болуп, бул жумуштар бүгүнкү күндө 100 километрден аслам бөлөгү бетонластырылды. Мындан тышкары фермер кожалыклары һәм кластер шөлкөмлөрү тарифинен 2000 километрден аслам канал ички каналларды бетонластыруу белгилеп берилген болсо, бүгүнкү күндө 570 километрден аслам бөлүгү бетонластырылды. Һәм бул жумуштар жыл ахырына чейин жумаклаудун баардык лажыларын көрүп атабыз. Жүдө жакшы. Эмне халкыбыз үчүн керектүү болгон маалыматтарды берип атырсыз. Акыйкатында да сол тарауда сол халкыбыздын ийгилиги үчүн, алардын турмуш шарайатын жакшылоо үчүн силенип атырган бул жумуштар албетте көз куандырады. Энди мине Мойнак атрапында сол табий көлдөрдү сууландыруу баскычы калай болуп атыпты? Улма бул багдарда кандай жумуштар алып барылып атыр? Бизлер бул боюнча Мойнак атрапындагы көлдөрдү сууландыруу, суу жердеги экологик жагдайды жакшылоо һәм балыкчылыкты ровожландыруу боюнча комплекс ислажлар белгилеп алганбыз. Бул боюнча Тахияташ гидроузелинен төмөнгү жетерлүү суу мыкдарларын өткөзүү боюнча вазифа кылып алганбыз. Өзүм үчүн 2024 жыл давамында Тахияташ гидроузелинен төмөнгү 500 миллиондан аслам суу мыкдарлары өткөзүлдү һәм ошо Междуречье, Жалтарбас, табий көлдөрүнө тийиштүү тартипте суу жеткизип берилди. Мындан тышкары ошо Мойнак атрапында киши көлдөр болгон Рибачи көлү, Каражар көлү һәм мындан башка да көлдөргө суу берүүнүн баардык лажыларын көрүп атабыз. Энди суунда жана бир суроо келип туулады. Каланын толук таза ичимдик суу менен таминдөө нече процентке орунланган бул? Бүгүнкү күндө Байтактын Нөкөт калаасынын ичимдиктин таминленген даражасы 99.8% курайды. Сонун бирге калабыз үлкөйүп атыпты, кеңейип атыпты. Коңсуз райондордон көчүп келүү, коңсуласуу андай сол аймактагы Байтактын өзүндөгү жаш семьялар бөлөк чыгаруу дейбиз го. Сонун нәтижесинде жаңадан поселкалар, жаңадан махаллелер пайда болуп атыпты. Соң айтып өтөрүн болсок, Кумаол илатлы пунктунда ипподром деп айтылат калктын. Сол ипподром эң соңго жаңадан пайда болгон ипподром илатлы пунктунун өзүндө ишимчи менен таминленген. Энди жана бир суроо. Сол илатлар таза салынып аткан илатлар, таза конус басып атыпты инсандар. Сол орунлар эле жайлар көтөрүлместен мурун сол суулар, суу таминаты менен сол жерлер казылатын орунлар казылып, барлыгы белгиленип,
сондай болып сену керек пе негізі, қандай болып сеніп адырды дәрежелер? Себебі бүгінгі күнде көп көреміз да, жайлар салынып болған, көп орылдарда асфальттар тартылып болғаннан кейін қайттан асфальтларды кесіп сулар тартылып атқарылған. Ақыртындай да тазадан жаңадан пайда болған махалені суландыру, коммуникация тарту бойынша бұл кезде арнаулы әкімдікте, тиісті министрлікте штаб түзіледі. Сол штабта сол жаңадан пайда қылынып отырған махалленің бас режесі генпланы істеп шығарылады. Генпланда әрбір қайсы жерге социальный объект, мектеп, бақша, поликлиника түседі, қай жерге көше болады, қай жерге подстанция түседі, әмесе көрсетілген болады. Сол генплан бойынша құрылыс жұмыстары, жобалау жұмыстары алып барылады. Енді сіз айтып отырсыз, сіз айтқаныңыз жағы қандай да су тармағын, ямаса басқа да коммуникация тармақларын тартып кеткеннен ол жерге пұқаралар тарапынан тұрақ жай салу жұмыстары ол бойынша біздің жәмиетімізде сол біздердің тармағымызға, системамызға байланысты тармақ болсын, басқа әншат болсын, сол үстіне имарат салу, тұрақ жай салу, тұрақ жай салған жағдайларда сол бұқараның өзіне һәм де сот ұйымдарына ескерту беріледі. Дұрыс айтасыз, үлкен басындағы сол түйемойын трассаларыңыз бар сілердің үлкен ол жерлерден, мәселен белгіленген метрлар қашықтықта салыну керек деген нелер бар шығар, өзінің қымаққа норма талаптарына муафақ сол тұрба тармақтың диаметріне қарай қандай да жүзлік мыңлық соған қарап санитар зонасы өзгеріп барады. Рахмет. Не, рахмет айтамыз, құрметті меймандар, қымбатты уақытыңызды ажыратып көрсетуіңізге келіп, міне тамаша көйлер үшін керекті болған мағлұматтарды жеткердіңіз. Жұмысларыңызда табыс бола берсін. Инсан һәр күні 2 литрдан кем болмаған суды ішу арқалы бұл организм үшін жұда пайдалы екен, һәм де бұл организмді артықша токсинлерден тазалайды екен. Саламатлық сырлары рубрикасында бұл ақында толығырақ сөз етпекшіміз. Тұрмыста арқандай қуанышта, жетіскенлікте саламат болғанымызда ғана кеулімізге сияды. Денеміздегі әрбір ағзамыз біз үшін үлкен әхметке ие. Солар қатарында жұп ағзамыз есапланған, бүйреклер зиянлы деп есапланған керексіз сұйықлықларды шығаруда, һәм қан басымын тұрақлы сақлауда айрықша орын тұтады. Оның жақсы ісілеу үшін шпакердің мәслихатіне құлақ түрейік. Бүйрек бұл сондай ағза, өзінде қан айналысының жақсыланып тұрғанын қалейді. Егер мысалы қан басымы түсіп, ямаса бір қан кету белгілері болып, бүйрекке қанның жетуі пәсейіп қалса, онда бүйрек жетіспеушілігі раважлануы бірінші болып, организмда сол бүйрек жетіспеушілігі раважланады. Мысалы, біздің организмімізде бұл бүйрек кеселіктері қазір кейінгі уақытлары әмме кеселіктердің ішінде ең көп раужланған кеселік болып, мысалы, бүйрек кеселіктерінің асқынуы жүда кейінгі уақытлар көбейіп баратырыпты. Бұл созылмалы бүйрек жетіспеушілігі синдромы белгілеріменен көп қана кеселлер ауыр ахуалда келіп атырыпты. Міне, бұлардың бірінші бүйрек кеселіктерінің осындай асқынулардың алдын алу үшін біз бірінші өзіміздің тұрмыс тәрізімізге кеуіл бөліміз керек. Бұл жерде саламат тұрмыс тәрізін жүргізу керек болады. Яғни алкоголь қабыл ету, темекі шегу, наспай ату деген зиянды әдеттердің бәрінен біз құтылуымыз керек. Сол нәрселердің бәрін шеклеп тоқтату керек болады. Сондай ақ бүйрек кеселіктерінің келіп шығуына бір себептердің бірі бұл кем әрекетшеңдік, ямаса семізлік деп айтамыз. Міне осы семізліктің есебінен қазір кейінгі уақытлары қан басымы кеселіктері көбейіп баратыпты. Сондай ақ қант кеселігі көбейіп баратыпты. Міне қан басымы кеселігі менен қант кеселігінің раважланып
бүйрек жетіспеушілігіне алып келеді. Осы кем әрекетшеңліктің алдын алу үшін аптеге 2-3 мәрте, мысалы, дене шынықтырумен шұғылдану зәрур. Сондай-ақ біздің халық арасында рационал емес ауқатлану кең тарқалған. Осы дұзлы ауқатлар, көшілі ауқатларды көп қабыл ету нәтижесінде бүйрек кеселіклері келіп шығады. Көшті көп қабыл еткен инсанларда, мысалы, подагра кеселі келіп шығу мүмкін. Міне, осы подагра кеселігінің өзі бүйрек жетіспеушілігіне алып келеді. Соны үшін біз туры ауқатлануды жолға қойып, рационал ауқатларды қабыл етіп, осы дұзлы көшілі ауқатларды кемейтсек, мақсетке муапық болар еді. Сондай-ақ, кейінгі уақытлары мына нерв зорығулары көбейіп кетті, стресс жағдайлар көбейіп кетті. Міне, стресс жағдайларының есабынан көбінесе бүйрек кеселіктері, бүйректегі инфекция кеселіктері иммунитеттің пәсеуіне келіп шығады. Міне, солардың стресс халатынан өздерімізді шекілеп, стресс халатынан алдын алсақ, сондай ауыр асқынулардың алдын алған болар едік. Айрым жағдайларда өзімізді дене ағзамыздың атқаратуын қызметіне өзіміз тосқынлық етіп, мүмкін болмаған ауқатлану тәртібіне бейімлесіп кетеміз. Зиянлы ішімліклер, ярым таяр ауқатлар, бұлар бізді уақытша ғана рахатке бөлеуі мүмкін екенлігін түсініп жетсек те, өзіміздегі белгіленген шекараға шеклеу қоя алмаймыз. Шпакер қанегелер бізді емлеуі мүмкін, лекін тұрақлы саламатлықты жарата алу өзімізге байланысты. Адам организмі 7-8 сағат дауамында ұйқылау керек. Міне, кейінгі уақытлары қазір телефон, телевизор көру, ұйқылау уақытын кемейтудің нәтижесінде, мысалы, көп кеселіктер келіп шығып атырыпты. Міне, сол кеселіктердің алдын алу мақсатында осы ұйқыны 7-8-9 сағат дауамында ұйқыласа, көп кеселіктердің алдын алған болар едік. Сондай-ақ, маусымге сай киіну деген бар. Мысалы, аяқ, шанақ ағзалары, органларын маусымге сай киініп, суық болса киініңкіреп, шамалаудың алдын алсақ, не кеселіктерінің алдын алған болар еді. Кейіннен сұйықтық қабыл ету, мысалы, су ішу, организмге керекті суды сутка дауамында ішіп барса, біз организмда бүйректердегі пайда болатын тас, дұздардың пайда болуының алдын алған болар едік. Мысалы, ауру қалдырушы дәрілерді, антибиотиктерді шпакер көрсетпесіз көп қабыл еткеннің нәтижесінде, мысалы, бүйрек кеселіктері келіп шығу ықтималы күшлірек болады. Кейінгі уақытта мына жастар арасында энергетик деп айтамыз. Энергетик ішімдіктерді ішудің нәтижесінде әр қилы ішкі организмда токсик халатлар бүйрекке кері тәсір етуші жағдайлар, белгілер көбейіп кетті. Міне, соның нәтижесінде бүйрек кеселіктері, бүйрек жетіспеушілігі келіп шығып жатыр. Соның үшін айтар едім, жастар арасында осы энергетик ішімдіктерді ішуді шектесе екен. Мысалы, бүйрек кеселіктерін алдын алу үшін, бүйрек кеселіктерін өзінде қандай кешуін анықлау үшін біз жылына бір мәрте профилактикалық көріктен өтсек екен халқымыз. Дүния жүзілік денсаулықты сақлау һәм халықаралық нефрологиялық шөлкемнің берген мағлұматларына қарағанда, бүгінгі күнде бүйрек кеселігіменен ауырған науқастардың саны дүния халқының 10%-ын құрайды. Бұндай созылмалы бүйрек кеселігі тұрақлы бақылауда болуды талап етеді. Ытыбарсыздық пенен асқынулау жағдайында ауыр ақыбетлерге алып келеді, дейді шпакер мәслихатында. Міне, осы салқын күндерде, мысалы, шомылып, шамалау болған жағдайда, мысалы, бүйрекке кері тәсір етуі мүмкін. Міне, ұсының есабынан да бүйрек кеселіктері көп келтіріп шығарады. Бүйрек жетіспеушілігі раужланған жағдайда организмда хәлсіреу, шаршау белгілері болуы мүмкін. Уақыт өтуімен қан азайып кетуі мүмкін.
қан басымы көтеріледі, бірақ қан басымы көтерілгенде біздің кеселеріміз, науқаслар бас ауру сезбеуі мүмкін. Не солардың әмесі жасырын түрде өтіп кеткенлігі себепле басқыш па басқыш, бұл бүйрек жетіспеушілігі 5-ші басқышқа келген уақытта біздің кеселеріміз шпакерге мұражат етеді. 5-ші басқышқа келген уақытында бұл бүйрек жетіспеушілігінің ақырғы басқышы, бұл жерде гемодиализ аппараты, ямаса жасалма бүйрек аппаратымен жәрдем беріп, науқасларды соның менен өмірін созып, оның жасау жағдайын жақсылау. Осы бүйрек жетіспеушілігінің ауыр ақыбетлеріне алып келмеу үшін, мысалы, кейін уақытлары краскіленген, химиялық бояулар көп, азық ауқатларым көбейіп кетті, мысалы, ішімліклер, нелер, солардың әмесін біз өзімізде шеклесек, жаңағыдай шпакердің көрсетпесіз дәрі қабыл етулерді шеклесек, онда біз бүйрек кеселіклерінің раважлануын, жаңағыдай бүйрек жетіспеушілігінің ауыр ақыбетлерін раважлануының алдын алған болар еді. Көпшілік жағдайда біз саламат болуымыз үшін су ішіп жүруіміз керекілігі айтылады. Бізге жаратылыстан саламат етіп берілген тене ағзаларымызды күтіп сақлау, азарсыз өмір сүру әрбіріміздің өз қолымызда. Солай екен шифакер келтіріп өткен әбуайы тұрмыслық қағидаларға әмел етіп жасайық. Құрметлі телетамаша көйлер, міне бізлерге ажыратылған эфир сағатлары да өз жұмағына жетпекте. Міне бүгін біз дөретушілік топарымыз бенен ерте таңнан сізлерге аз ғана болса да жақсы кейпият нәм еткен болсақ, бұннан жүда қуаншылымыз әм өз мақсетімізге жеттік деп есаплаймыз. Демек әзіздер, және де эфир арқалы көріскенше сау саламат болын деп қаламыз. Аман болыңлар.